Сәлем, достар, қалайсыздар? Мынау кеше менің Темудан келген тегін сыйлықтарымның бірі — сковородка. Жұмыртқа қуыруға, панкейк пісіруге, блины пісіруге өте жақсы екен. Қалыңдығы да өте жақсы, әдемі келді, маған сапасы ұнады. Ал мынау одан кейінгі фен келген сыйлық, бес насадкасымен келді, өте әдемі келді. Қыздарым шаштарын кептіріп, бұйралап, жаңа барлығын істеп көрді, өте жақсы істейді екен. Маған өте қатты ұнады. Сіздер де қорықпай заказ бере берсеңіздер болады. Тегін сыйлық ретінде аласыздар, яғни достарыңызды шақырып, осы сыйлықтардың барлығын тегін алуға болады. Маған сапасы өте қатты ұнады. Мен сегіз зат алдым деп айтқанмын сіздерге. Бұл кеше екеуін көрсеттім, үшінші, төртінші заттарым. Қорықпай заказ бере беріңіздер, достарыңызды шақырыңыздар. Қазір мен астына өзімнің кодымды жазып кетемін, сол код бойынша кіріңіздер.